Сәлеметсіздер ме балалар, қалайсыздар? Бүгін сіздермен қазақ тілі 5 сынып 9 бөлім 7-8 сабақтарды өтетін боламыз. Сабақтың тақырыбы аспан денелері қалай зерттеледі. Балалар, бүгін барлық жаттығуларды орындаймыз. Сабақтың соңына дейін лайк басып, подписка кнопкасын басып, мұқият сабақты қарап отырамыз. Аспан денелері қалай зерттеледі? Ой түрткі. Айтылым. Бірінші тапсырма. Төмендегі сұрақтар бойынша пікір алмасыңдар. Бірінші, жерден басқа ғаламшарда тіршілік иелерінің өмір сүруі мүмкін бе? Екінші, адамдар неге басқа ғаламшарда өмір сүруге қызығады? Үшінші, қандай ғаламшарда жер бетіндегідей өмір болуы мүмкін деп санайсыңдар? Төртінші, егер саған таңдау мүмкіндігі берілсе, қайда тұрар едің? Неге? Бірінші жауап, бұл жағы әлі беймәлім, бірақ болуы мүмкін. Әр планетаның өз табиғатына бейімделген тіршілік иелері бар шығар мүмкін. Екінші, себебі адамдар ол жердің табиғатын, жерін көргісі келеді деп ойлаймын. Үшінші, Марста, өйткені онда су табылған және жаңадан ашылған Кеплер 48 планетасы, оның құрылымы дәл жермен бірдей, жерден 4 есе үлкен, өте тамаша. Алайда оған жету үшін 2 жылдай уақыт кетеді. Төртінші, Марста тұрып көрер едім. Ал балалар, келесі екінші тапсырма. Марста тұрғым келеді, келмейді тақырыбына шағын ой толғау жаз делінген. Марста тұрғым келмейді. Марста тұрғым келмейді. Өйткені Марста тіршілік 10 жылға дейін жетеді. Жер Марсқа қарағанда артық. Себебі жерде ауа шексіз. Жерде түрлі өсімдіктер өседі. Ал Марста өсімдік өспейді. Балалар, каналға тіркеліп, сабақ ұнап жатса лайк басып, подписка кнопкасын басып қойыңыздар. Ендеше келесі тапсырманы қарайық. Ал келесі 6-шы тапсырма мәтінді оқы. Ғарыштағы жаңа өмір қашан басталады? Бүгінгі таңда жер бетінде 7 миллиардқа жуық адам өмір сүріп жатыр. Мұндай қарқынмен өсе беретін болса, адамзат жерге сыймайтыны хақ. Сондықтан дамыған елдер бірлесіп, қаржыны бір қазанға құйып, ғарыш кеңістігінен өмір сүруге жарамды қоныс іздестіруде. Жақында Америкалық ғарыш орталығы НАСА қызметкері жерге ұқсас жаңа ғаламшарды тауып, онда су бар екендігін анықтады. Ғалымдар бұл ғаламшарда адамзаттың өмір сүруіне мүмкіндік бар деп жорамалауда. Өмір сүруге ыңғайлы бір ғаламшар 2007 жылы табылған болатын. Одан бергі уақытта табылып жатқандардың саны 500-ден асты. Бірақ оларға адамзат аяғы әлі жете алмай жатыр. Ғарыш әлемін кезіп жүрген Хаббл телескопы шындығында адамзатқа үлкен көмек көрсетуде. Ол іске қосылған уақыттан бері адамзаттан өмір сүруі мүмкін деген 500-ден астам ғаламшарды тауып, суретке түсіріп, жерге жіберді. Жақында ғана Хаббл жіберген мәліметтерді сараптай келіп, НАСА ғалымдары жер ғаламшарында өте ұқсас аспан денесін тапты. Кеплер 22В деп ат қойылған жаңа ғаламшар адамның өмір сүруіне өте қолайлы көрінеді. Өйткені оның күнмен ара қашықтығы ғаламшардың бір температураны ұстап тұруына жағдай жасайды. Зерттеушілердің мәлімдеуінше, жаңа ашылған ғаламшарда ылғал көп. Бетіндегі температура плюс 22 градусты құрайды екен. Егер адамзат баласының ол жаққа аяғы жетіп, игеріліп жатса, оның өмір жасы да ұзаратын болады. Өйткені ондағы бір жыл жердегі сияқты 365 емес 290 күнге тең. Аспан құпиялары кітабынан. Ал келесі 7-ші тапсырма. Сөздіктердің көмегімен мәтіндегі термин сөздердің анықтамасын жаз. Қарамен жазылған сандарға әртүрлі қосымша жалға. Ғаламшар, планета, телескоп, аспан шырақтарын бақылауға арналған астрономиялық құрал. НАСА, бұл Америка құрама штаттарының аэронавигациялық ғарыш басқармасы. Кеплер 22В, үлкен көлемді планета. 8-ші тапсырма. Мәтіндегі негізгі ақпараттарды қысқаша жазып ал. Конспект. 7 миллиард 7 миллиардқа 7 миллиардтың 7 миллиардтан 7 миллиардтай
біреу, бірге бірден. 2007, 2007, 2007, 2007-ге, 2007-тен 2007-дей. 500, 500, 500-дей, 500-ге, 500-бен, 500-ді, 500-ші. 22, 22, 22-ші, 22-ге, 22-мен 22-нің, 22-ні 22-ден. Балалар, сабақ ұнап жатса, лайк басып, подписка кнопкасын басып, сабақты мұқият қарап отырамыз. Келесі 8-ші тапсырманың жауабы: бүгінгі таңда жер бетінде 7 миллионға жуық адам өмір сүріп жатыр. Мұндай қарқынмен өсе беретін болса, адамзат жерге сыймайтыны хақ. Жақында америкалық ғарыш орталығы NASA қызметкерлері жерге ұқсас жаңа ғаламшарды тауып, онда су бар екенін анықтады. Ғалымдар бұл ғаламшарда адамзаттың өмір сүруіне мүмкіндік бар деп жорамалауда. Өмір сүруге ыңғайлы ғаламшар 2007 жылы табылған. Ғарыш әлемін кезіп жүрген Хаббл телескопы шындығында адамзатқа үлкен көмек беруде. Бұл адамзаттың өмір сүруіне ыңғайлы 500-ден астам ғаламшарды тауып, суретке түсіріп, жерге жіберіп отырады. NASA ғалымдары біздің жерге ұқсайтын бір планетаны тапқан болатын. Кеплер 22v деп аталатын бұл ғаламшар бір температураны ұстап тұрады. Оның температурасы +22, ол жерде бір жыл 290 күнге тең. Ал балалар, келесі 9-ші тапсырма сөйлемді аяқта. Шарты: парталас оқушылар кезекпен орыннан тұрып, мәтін мазмұны жүйесі бойынша біріншісі сөйлемнің басын бастайды, екіншісі оны аяқтайды. Соңында сыныптағы оқушылар мәтін мазмұнын түгел баяндап шығуы тиіс. Жауабы: 1. Парта оқушылары: 1 оқушы бүгінгі таңда жер бетінде. 2 оқушы: 7 миллионға жуық адам өмір сүріп жатыр. Балалар, сабақ ұнап жатса, лайк басып, подписка кнопкасын басуды ұмытпаңыздар, мұқият қарап отырыңыздар. Ал балалар, келесі 10-ші тапсырма аквариум. Тыңдалған, оқылған мәтіндердің мазмұнына сүйеніп, рөлдік ойын түрінде диалог құрыңдар. Кейіпкерлер: зерттеуші мен журналист, ағасы мен інісі, жас ғалымдар үйірмесінің жетекшісі мен оқушысы және тағы да басқа болуы мүмкін. Диалогтер ретіне қарай сан есімін түрлерін, сөз әдебі орамдарын қолданыңдар. Ендеше кеттік балалар. Сәлеметсіз бе? Жазира Жұмабекова. Сізге қояр 2-3 сұрағым бар еді. Сәлем Аружан, сұрағыңды қоя ғой. Қалай ойлайсыз? Басқа ғаламшарда тіршілік бар ма? Басқа ғаламшарда тіршілік болуы мүмкін деген болжам бар. Мысалы, Марста тіршілік бар деген мәлімет бар. Ал жерге ұқсайтын қандай ғаламшар бар? Біздің жерге ұқсайтын Кеплер 22v деген ғаламшар бар. Ол ғаламшарда температура +22 градус өмір сүруге ыңғайлы ғаламшар болып табылады. Апай, жауабыңызға көп рахмет. Сау болыңыз. Сау бол, Аружан. Ал балалар, біздің де сабағымыз аяқталды. Сабақ ұнаса, лайк басып, подписка кнопкасын басуды ұмытпаңыздар балалар. Барлық тапсырмаларды күнделікті орындап тұрамыз. Каналыма сол үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар балалар.